Бүгін елордада алғаш рет ойулар жырлайт атты этнофестивалі өтті. Мақсат – қазақтың салт дәстүрлерін қайта жаңғырту. Шараны білім басқармасы мен нөмірі 91 мектеп гимназиясы ұйымдастырды. Астана қаласында мектеп ішілік лагерлердің екінші маусымы өтіп жатыр. Биылғы жылдың жазғы кезеңінде демалыстың барлық түрлерімен бірінші сыныптан 10-ші сынып аралығындағы 200 мыңнан астам оқушысы, яғни 96% қамтылуда. Елорда бойынша 97 мектеп жандағы лагерь, оқушылардың қызығушылықтары бойынша 75 бейіндік, 21 спорттық және 20 этнолагерь бар. Осы жылдың жаңалығы да сол қаланың 20 мектебінде жаз бойы жұмыс істейтін этнолагерлер ашылған. Мұндай этнолагерь номер 91-ші мектеп гимназиясында биыл бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Әсіресе қала баласы үшін бұл керемет идея. Себебі көбінде ауылда ағайын туысы жоқ. Жаз бойы телефонға телміріп, үйде отырады. Ал этнолагерде ауылдың атмосферасын сезінбеу мүмкін емес. Киіз үй құрылып, тайқазанда ас қайнап, бауырсақ пісіп, балалар арқан тартысып, әжелер ән шырқады. Бұрынғы дәстүрлерді еске алып, әжелер мен аналар қыздарға құрақ көрпетігі, ұршығы еру, қол өнерге үйретті, бар білгенімен бөлісті, әр оюдың мәнін, түрін айтып түсіндірді. Мұны естіп өскен, практикада қолданған бала алған білімін ешқашан ұмытпайды. Этнолагерді ұйымдастырудағы мақсатта осы, бірінші маусымда басталыпты. Жаздың соңына дейін үзіліссіз жалғасады. Ең бірінші ата-аналар жағынан, оқушылар жағынан ұсыныстар болды. Одан кейін бізде жалпы алдын ала бағдарламалар дайындалды осы балалардың жазғы демалысын қызықты етіп өткізу үшін. Бізде жалпы лагерде бейіндік лагер бар, жазғы жалпы мектептегі лагеріміз бар, және осы этнолагеріміз бар. Оқушылар өзіні қайсына қалайды, соған барады. Көбіне көбісі осы қазақы салт-дәстүрлерді ұмытпас үшін ата-аналар жағынан да этнолагерге көбіне ұсыныстар көп келеді. Лагерге жалпы бірінші және жетінші сынып аралығындағы 200 бала жазылды. Екінші маусымның өзінде 100-ден астам оқушы қатысып жатыр. Ата-аналар тек таңғы және түскі асқа төлейді. Мен лагерге күн сайын асығы барамын, себебі лагерде өте қызықты ұлттық ойындарды салт-дәстүрлерімен танысамыз. Мен және менің достарым бірге лагерге келгенімізге өте қуаныштымыз. Келесі ауысымға біз достармен бірге тағы барамыз. Одан бөлек балалар қыш ыдыстар жасап сурет салды. Ұлттық спорт түрлерінен тоғызқұмалақ, бес тас, асық ату, ләңгі ойындары ұйымдастырылды. Оқу ағарту министрлігінің дерегінше биыл бірінші және 10-ші сынып аралығындағы 3 миллионға жуық оқушы жазғы демалыс орындарына барады. Оған қажетті лагерлердің саны да жеткілікті деп есеп берген. Оның 2,6 миллионы осындай мектеп жанындағы лагерлерге барып жүр. Аружан Серік, Михаил Казначеев, Атамекен Бизнес.